Бисмиллахиррахманиррахим. Ал енді біздер бүгін сұхбатымызды ары қарай жалғастырайық. Міне, Сүйінбай ата ордасында бүгінде құрбандық шалынып жатыр. Бұл тек қана осы ордада емес, бүкіл қазақ жерінде, әрбір өңірлерде, қала-қала жерлерде қаншама құрбандықтар шалынып жатыр, ақпараттар түсіп жатыр, осы құрбандықтармен қаншама тазару жүріп жатқаны. Енді бір хикметті айта кетейік, кеше біздер көпшіліктің тілеуімен, қосылуымен ірі қара құрбандық шалдық. Сол құрбандықтан кейін түс ауа кешкісін бізде қатты жел соқты. Содан бірден ойыма келді, яғни міне Алла Тағала осы құрбандықтың қанымен елімізді, жерімізді біздің тазартып жатыр, қаралықтарды жәнегідей әкетіп сылып жатыр деген. Енді жалпы құрбандық туралы айтсақ, бұл енді өте үлкен ауқымды тақырып, бірақ көпшілік осы құрбандық туралы көп біле бермейді. Себебі хабарласып сұрақ қойған адамдардан сұрағынан бірден байқауға болады. Мысал ретінде айтайық, және Аманжол аға, Гүлнар апай, сіздер айттыңыздар, иә, сіздерге хабарласты, құрбандық деген ол не, қалай құрбандықты шалат деген сұрақ Аманжол аға сізге қойылған, хабарласып бір әйел адам. Ал Гүлнар апай сізге айтқан, құрбан шалатын арнайы күн бар, неге қайта-қайта басқа күндерде құрбандық шалыну керек, сол дұрыс па деген сияқты. Енді қазіргі мына қысылтай заманда біздің ата бабаларымыз, аруақтар өздерінің ұрпақтарын осы жетекке алып жатыр. Тегіне жалғансын, аруағына жалғансын, қатым құран шығартып, жәнегі құрбандығын шалып тазарсын деп жатыр. Бірақ көпшілік бұны түсіне алмай жатыр. Түспен, аянмен белгі беріп қыспаққа алып жатыр. Көптеген адамдар бірі түсінсе, бірі түсінбейді, бірі мән бермейді, бұл қалай деп. Сол енді осы тақырыпты өзіміздің деңгейімізде, өзіміздің енді білген көргенімізге байланысты халықпен бөлісе кетсек. Енді осы туралы ойымызды ортаға салайық, Алла разылығы үшін. Бисмиллахиррахманиррахим. Я көптеген адамдар хабарласып жатады осы құрбандық жайында. Адамдар енді бізді мына дін басқарушы молдалар айтады ғой, енді құрбандық жылына бір рет шалынады Рамазан айында деп, әгі құрбандыққа. Елдің бәрі соған үйреніп қалған болу керек. Сонан кейін мен әгі әр осы ордада құрбандық шалған сайын жіберіп отырамын ғой топтарға, туыстарыма, жолдастарыма. Сендердік осы не деген бітпейтін құрбандық, осы жиі-жиі шала бересіңдер, бұл неге олай деп сондай сұрақтар туындап жатады көбінде. Сонан кейін кейбір адамдар хабарласып жатады, құрбандықты не үшін шаласыңдар, уақытсыз деп. Енді бұл жерде көптеген адамдар түсінбейді құрбандықтың маңызын, құрбандықтың не үшін шалынатынын деген сияқты. Енді осы құрбандықтың арқасында міне қаншама қазақ осы жерінде сондай жақсылықтар болып жатыр ғой. Олар адамдар өзінен өзі осылай қазақ елінде ғана осындай тыныштық орнап жатыр. Ауа райы биыл өте жағымды, жауын шашын аз, қар аз, аяз аз деп баяғы. Осының бәрі міне ата жолымыздың осы әр өңірде қаншама құрбандық шалынып жатқандарын мына қара халық оны біле бермейді. Негізінде осы жолды өзіміздің осы діни басқармадан осындай үрдістердің бәрін айтып, мына орталық көгілдір терезеден айтып отырса, адамдар осыған бәрі дайын болар еді. Әйтпесе маған көп адамдар қоңырау шалып жатады, құрбандықты қалай шалуға болады, баяғы бұл неге уақытсыз уақытта шалынады деп, әгі қай жерге қалай қанша баяғы ақша беруіміз керек деп. Енді бұл жерде әркімнің өзінің ниеті, өзінің ұрпағы, өзінің сол ұрпағы үшін ғой. Енді амандықтарын тілеп сол өзінің жеті ата аруағына жалғану сол үшін ғой құрбандық, жамандықтың алдын алу үшін. Қаншама міне апаттар болып жатады, автокөлік апатынан болып жатады, басқа да апаттар болып жатады. Осының бәрі құрбандықтың
уақытында шалып, сол жамандықты алдын алып отырса, Құран бағыштап өткен жеті ата аруақтарына. Сонда ғана адамзат біз кішкене түзеле бастаймыз ғой. Бетімізді былай бұрып Құдайға, жүректерінде иман болса, осы құрбандықтың сол маңызын әр адам түсінсе, жақсақ болар еді. Енді көп адам хабарласып жатады. Енді біз айтып осы ата жолдың арқасында мына YouTube-тан сол көретті көп хабарласып жатыр адамдар. Қалай шалуға болады, қай жерге, қалай нетуге, біз енді өзіміз айту білетінше өзіміздің топтарға, туыстардың арасына жіберіп жатамыз. Осындай міне ордада құрбандық шалынды. Бүгін міне осыншама құрбандық шалынды, кеше осындай құрбандық шалынды дейміз. Сонда да өзіміздің туған туысқандардың арасында да толықтай осының маңызын біле бермейді. Өйткені өзіміз сол әлгі қабыл болсын деп әлгі бізге ниет жатады ғой. Сонда да бір екі үш адамның ғана сондай ниет білдіріп жатқанын ғана естіп қаласың. Қалғандары жым-жырт үн-түнсіз отырады баяғы. Бұл енді мысалы мен өзім құрбандық шалған кезде өзің әулетіңді, өзің сол жеті ата аруағын соларға бағыштап шаламыз ғой. Еліміздің, жұртымыздың аман болып, осы елімізді жайлаған мына індеттен бетін қайыру үшін, мына табиғат апаттарынан алдын алу үшін, сол үшін деп біз Құдайға жалбарынып осы құрбандықты сол үшін шаламыз ғой негізінде. Енді әлі де алда көп нелер тұр. Ел жұртқа осының бәрін түсіндіріп, шама шарқымыз келгенше осының бәрін насихаттай берем деп ойлаймын. Иә, дұрыс айтасыз. Ал менің апекелерім не айтар екен? Қосарларыңыз болса. Толықтырып өтсем, Аманжолаға қойылған сұрағына жол маған да қойылды. Мен мына енді бәріміз адамбыз ғой. Білмейтініміз де көп, білетініміз де бар деген сияқты. Мен ана жолы сол осы құрбандық туралы қойылған сұраққа сонда мен ойландым. Неге мына ана жолы жолаушылап бір баламен вокзалға бара жаттық? Сонда ана балаға енді құрбандық туралы айта бір әңгіме солған болып қалды да. Содан әлгі бала маған айтады, мен түсіндіріп жатырмын, мен өстіп шамаңыз келсе біз өстіп шығыс өңірінде халқымыз болып бәріміз жиналып құрбандық шалғалы жатырмыз деп айтсам, ана бала маған бұрылып артқа қарап айтады да, сіз немене айтып отырсыз, бізде құрбандық жылына бір-ақ рет шалынады дейді. Содан енді шамам келгенше әлгі балаға түсіндірдім. Сонда мына адамдар ұқсай екен деймін. Алла тағала бізді жаратты ғой, қауіп қатерді де бірге жаратты адамды жаратқан кезде. Сонда мына біз құрбандық, әрбір құрбандық шалынған кезде әрбір адамға жақсылық келетінін ұқса, әрбір шалынған құрбандық пен ауырлық, әрбір шаңыраққа келген жамандықтың бәрі сол құрбандықпен кетеді ғой. Соны адамдар білсе, шамадары келгенше, қазір енді мына аруақ заманы ғой енді, оны көбі түсіне бермейді, бұл бүйтіп айтқан кезде. Ал қазір Алла тағала бәрі адамдарды көтеріп жатыр ғой енді, артындағы аруағы қолдап, әрбір адамды қиналысқа салып жатыр, оның адамдар көбі түсіне алмай жатыр. Сондай жағдайда міне, әрбір адам өзі құрбандық шалса, сол құрбандықпен шаңырағына әрбір адамға жақсылық келетінін түсіне білсе, бұл шалынған құрбандықпен жамандық кетеді. Міне, ана жолы, біз осы жолы шалған құрбандық мысалы шығыста шалынды ғой, міне, ол құрбандықты ертерек шалу керек болған. Жалғыз біз емес, міне, Астана өңірінде Тоқберген ағамызда жанда қыздарда бәрі зікірде ақпаратта айтылып жатыр ғой. Оны ешкім ұғып жатқан жоқ. Сол адамдар не ұқса дейміз, осы әрбір шалынған құрбандық пен ауырлық кететін, өздеріне жақсылық келетінін, жылына бір-ақ рет келетін құрбандық емес бұл. Шама шарқы келгенше шала берсе, Алла тағаланың беретін жақсылығын әрбір адам өздері көріп түсінеді ғой. Мен енді ойым солай да.
Жақсы, енді бұл құрбандықты кез келген адам, мысалы, кіші құрбандық ретінде қойды алсақ, иә, өздерінің үйлерінде шалуға болады, отбасынан шығарып. Яғни мына Құранда айтылады ғой, шалынған құрбандықтың қанынан бұрын дейді, сендердің тақуалықтарың Құдайға бірінші жетеді дейді. Яғни адамның ниеті, сол ақ пейілі, тазалығы қойдың құрбандықтың қанынан бірінші жететін болып тұр. Сонда мына енді үйде шалған құрбандықтың орны бөлек, мына көпшілікпен, яғни қазіргі таңда мына ірі құрбандықты ол жеке-жеке отбасымен шалу ол енді ауыр бір жағынан, иә, жағдайға да байланысты. Көпшілікпен шалғанның берекесі, бірлігі мықты болады. Мысалы, құрбандыққа жиналғанның өзінде де біз түсінуіміз керек, білуіміз керек. Мысалы, мен құрбандыққа деп ниет етіп ақша қостым ба, салдым ба, енді мына ниетімді, пейілімді бұзбауым керек. Құдайдан, Алладан ғана тілеуім керек. Осы салған садақамыз, осы шалып жатқан құрбандықтарымыз қабыл болса екен деп. Мына көптің тілеуі жаңағы қабыл болады дейді ғой. Сонда біз соны ұмытпауымыз керек. Мына көп жағдайда біз енді пендеміз. Ақ пен қара бірге жүреді. Білетінімізден білмейтініміз көп, қателіктеріміз көп. Осындай құрбандық кездерінде бір-біріміздің мінімізді айтып, ана жерде мынандай қате жібердің, мына жерде осындай қате болды деп айтып жататын адамдар бар. Оны осы 2-3 күннің ішінде көрдік. Мысалы, мен өзімді керемет білгішпін деп айтпаймын. Мен бұның барлығын қайдан, өзімнің жаңағы жетекшілерім бар, ағапкелерім бар жанымдағы, солар арқылы естіп, көріп, біліп, оқып жатқандықтан өзімнің деңгейімде ғана, ішімдегі бармен ғана бөлісе алам шығарып. Енді сонда ақпарат ретінде Гүлнар апай келді ғой құрбандық кезінде, иә, мына дәрет, адамның бойындағы дәрет болу керек. Ол дәрет деген киіммен сақталу керек. Адам ішінің жанын бірінші тұрғыда, бірінші орынға қою керек. Мына құрбандық кезінде адамда бір мін тағу, сынау деген болмау керек. Қандай жағдай болмасын, Құдайдың мейірімі шексіз екенін біз еске ала отырып, соның қабыл болуын тілеуіміз керек. Енді мына құрбандықтан да жаңағы дәмет етін адамдар болады екен. Енді пендеміз ғой, құрбандық шалдың ешқандай етін көрген жоқ деді, оны өз басым естіген, мысал үшін айтып отырған адамдар бар. Біз сол, мысалы, бүгін құрбандық шалынды ма, Гүлнар апай құрбандық шалынды ма, осы Гүлнар апайдың отбасынан, бала шағаларының атынан шалынған құрбандығы қабыл болса екен, Құдайым соған разы болса екен деп, бұл құрбандық деген біз Алла үшін берген, жаңағы өзімізден шығарған, түсінікті болу үшін қазіргі тілмен шығын деп айтайын. Айтады ғой, кез келген нәрсенің құнын біз төлей білуіміз керек. Яғни мына отбасының амандығы үшін, ұрпақтардың амандығы үшін, өзіміздің мына тазалығымыз үшін, Алла разылығы үшін, аруақ үшін біз сол өзімізден шығарған шығын оң қолымызбен берген. Енді сол Құдай соны қабыл етіп, мына тылсымнан, Алла тарапынан өзі мына әрбір құрбандыққа қатысқан, ат салысқан, соның маңында жүріп, ана малдың аяғын ұстаса да, шек қарнын ашса да, сол жүрген адамдарға Құдай тарапынан, тылсымнан өзінің беретін бір сыйы бар, өзінің нәсібі бар жаңағыдай. Біз сол Құдайдың бізге беретін нәсібін, берекесін бұзып алмауымыз керек. Біз қалайда ауыз біршілікті сақтауымыз керек. Бұл құрбандық деген өте ауқымды тақырып. Бұл құрбандық адамның бойындағы қаралықты сырлады, алдағы қауіп-қатердің алдын алады. Біз ата-бабамызға осылай қуат қосамыз, ата-бабамызға жалғанамыз. Берген аманат ол үлкен жүк. Ол аманат бізге берілгеннен кейін қалайда сол аманатты орындауға біз береке бірліктің арқасында орындай аламыз. Ана аққуық шортан қамшайын сияқты 1000 теңге, 5000 теңге, 10000 теңге ақшамызды салып қойып, жаңағыдай отыруға болмайды. Тілеу тілеп,
Kabul bol sekken deyip, şamamız gelgenşe soğan at salısı, bereke birlikpen jürümüz gerek. Anağan köp et salın koyuptı, mınağan az et salın koyuptı, mınağan siraqqa nasalıq koyuptı degen siyaqta әңгімелер bar. Onu естіп жатырмыз. Айтып жатыр. Енді арнай айтпаса да бір байқаусыз айтып жатқан адамдар бар. Сондықтан көпшілікке айтарымыз, енді біз ешкімді жамандамаймыз, ешкімге топырақ шашпаймыз, тек қана айту бір тыныштық болса екен, береке бірлік болса екен деп қана ойлаймыз. Ниет етіп жиналған, осы шығарған садақаларымыз, құрбандықтарымыз қабыл болса екен деп ойлаймыз. Аруақтар қазір шырылдап жатыр, аян түспен көрсетіп жатыр. Құрбандық шал, қан шығар, тазарт. Отбасыңды тазарт, әулетіңді тазарт, аруағыңа жалған аруағыңның басын көтер дейді. Айланып келгенде, қазіргі осы мына болып жатқан тазару кезеңі ғой бұл. Біз осы тегімізге, қазақ деген тегімізге қалайда жалғанып қалуымыз керек. Ерте күнді кеш қылмай, қазір біз оянуымыз керек. Ояну деген ол қолға қару алып ап, көтеріске шығу деген сөз емес. Адам іштей ояну керек, іштей рухани көтерілу керек. Жанымыздың сұлулығын жәнегідей бірінші орынға қойып, өзімізді не істеуіміз керек? Өзімізді тазалап, күнәмізден ақталып, тазаруымыз керек. Үзілген жіпті жалғауымыз керек, яғни тегімізге жалғануымыз керек. Сондықтан мүмкін айтып жеткізе алмай жатқан шығармыз. Оған біздің ақылымыз, біліміміз жетпей жатқан шығар енді. Кеткен бір қателіктеріміз болса, кемшіліктеріміз болса, көпшіліктен кешірім сұраймыз. Айтеу ұқсамасақ та ұқсап бағуға тырысып жатырмыз. Енді айтады ғой, мына Інжілде жазылған адам дейді ол мына ағаш сияқты. Ия, құнарлы жерге өскен ағаштың жемісі құнарлы болады. Ол өте көп жеміс береді. Ал енді құнарсыз жерге өскен ағашта ешқандай жеміс болмайды. Ол ағаш үндемейді, ол көбеймейді, оның тамыры кеңге жайылмайды дейді. Яғни біздер осы жаңа екі ағаштың бірі болуымыз керек. Құнарлы ағаш сияқты өзіміздің қазақ, яғни тамырымызды тереңге жайып, сол жайылған тамырды үзіп алмай, ар қарай ұрпағымызға мұра, қазына ретінде қалтырып, осындай Аллаға жағымды, Аллаға ұнайтын амал әрекеттеріміз бен мына артымыздағы ұрпақтарға үлгі ретінде соны көрсетіп, ертен мысалы мен о дүниелік болам, Құдайдың берген жасына дейін өмір сүрем. Сол жаққа барған кезде менде өкініш болмау керек. Мен де аруақ болам, әттеген ай, менің ұрпағым қиналғанда ана жақта мен де қиналам. Менің тілеуімді тілейтін, маған Құран бағыштап, құрбандық шалып, қатым Құран шығартатын артымда менің сондай құдайшыл, иманды ұрпағым қалса екен деп, біз қазір соның амалын жасауымыз керек. Біз шыққан ақшаны, шыққан шығынды ойламауымыз керек. Соның бердім, енді соның жаңағыдай маған етін қашан әкеп береді деп емес. Сол менің ұрпағыма тисін, сол менің жаңағыдай халқыма тисін. Елім, жерім аман болсын, береке, бірлік, ынтымақ мол болсын деген біздің жүрегімізден шыққан ақ ниетіміздің қабыл болуын көпшілікпен бірге Құдайдан сұрауымыз керек. Құдай ол мейірімді, әділетті, ешкімнің алақанын ешқашан бос қайтармайды. Тек қана біз соған лайықты түрде әрекет жасап, мына Құранда айтады ғой, біз пенделер егер де мына ақырет пен осы қазіргі мына дүние тұрғысында екеуін қатар алып жүрсек, нағыз бақыт сол кезде біз бақыттың дәмін тартамыз. Ал біз қазір шынымен де бір о дүниеге бармайтын адам сияқты болып кеттік. Бір өмір бақи өмір сүретіндей мына жерде жер ананы өмір бақи басып жүретіндей не істеп кеттік? Мына нәпсімізді тойдырып, нәпсінің қалауын орындап дүниелікке
мастыққа масайып кеттік. Бұл деген ібілістің жоспары, ібілістің жаңағы бізге құрған қақпаны. Біздің әр сөзіміз, әр ойымыз осы істеген амалымызды шайып жібермеу керек. Біз Тоқберген ағада айтады ғой, ойыңды, жаңа сөзіңді, соның барлығын ақылға сала тұра, біз керегін ғана айтуымыз керек екен. Мына не нәрсе, мына өзіміздің тілімізден табамыз ғой. Құдайдың беріп тұрған несібесін тіліміз арқылы өзімізден алыстатып аламыз. Айланып келгенде барлығы өзімізге байланысты, болмай жатқан дүние өзімізге байланысты, өсте алмай жатқанымыз, өне алмай жатқанымыз өзімізге байланысты, ұрпақтарымыздың осындай ауру тұрғысында дүниеге келіп жатқаны ол өзімізге байланысты, ол осы аруағымызды ұмытып, жетатамыздан үзіліп, қазақ екенімізді ұмытып, тегімізден ажырап, жаңағы қураған ағаш сияқты кеуіп қалған тамырларымыз бөлінген-бөлінген мына бізде жоғарғыда отырған мына біздер кінәліміз. Біз сол ұрпақтарды қалай да мына иманның сусынымен, ақылдың береке бірліктің сусынымен суаруымыз керек. Сол ұрпақтарды нәрлендіруіміз керек. Сол ұрпақтарға ертен қиналмайтындай бір өнеге қалдырып, бізге ата бабамыз қандай мұра қалдырды? Қазір біз аузымызды толтырып айтамыз, мен осы атаның ұрпағымын, менің атам қари болған, менің атам молда болған деген сияқты. Ал ертен біз туралы ұрпағымыз не деп айтады? Мен туралы, менің ұлым не деп айтады? Менің анам осындай болған, анам осылай деп аузын толтырып айта ала ма? Біз соны ойлайық, сол сұраққа жауап таба білейік. Сондықтан білгішсінудің мына жерде ақыл айтты, білгішсініп отыр деп ойлап қалмаңыздар. Кей кезде іштен шығады, кей кезде жүректен шығады, кей кезде мына білімділік тұрғысында, оқыған тұрғыда шығады. Енді қалай болғанда да Құдай куә, ішімізден шыққан әрбір дүние шынайылықпен шықты ма, шынайылық емес пе, ол адамның өзінің жүрегіне жеткен кезде білет, байқай түсінет деген сияқты. Осындай ізгі амалдарымызды ешқашан тауыспас, таусылмасын, көбейе берсін. Біз қазақтар бүкіл әлемге жаңағы Тоқберген ағамыз айтқан сияқты үлгі болатын халықпыз. Тоқберген ағаның алдындағы сөзі бар ғой, біз 30 мемлекетке ұқсайтын емес, керісінше сол 30 мемлекет қазақ халқына, қазақ мемлекетіне ұқсайтындай жағдай бізде болу керек. Бүкіл байлық, құндылық, қазына ол бізде қазақ елінде тұр. Сол барымызды уақытында бағалап, соны қабылдап ұстай білейік. Ертен бармағымызды тістеп әттеген ай деген үлкен бір өкініш ішімізде қалып қалмасын деп айтқымыз келеді. Енді аман болайық, бар болайық, құрбандығымыз жалғасын таба берсін. Осы құрбандықтармен жерде болып жатқан қаралықтар кетсін. Алла Тағала тек қана осы бізге жақсылығын берсін. Ұрпағымыз аман болсын. Әр бір жандардың тілеген ақ тілектері қабыл болсын.